орталық музей қорында домбыраның көп деген түрі сақталған. Сіздер көріп тұрған витринада осы домбыралардың бірнеше түрі қойылған. Ол мысалы бұның ішінде Абайдың гильдиясының домбырасы бар. Домбыра әрине бұл жерде қою себебіміз мына келіп жатқан қонақтар, жалпы жастар, өскелең ұрпақтар біздің өзіміздің ұлттық өнеріміздің болған жаңағы біздің жаңа өзіміздің тарихымызды, мәдениетімізді домбырамен де жеткізіп мысалы сөйтіп насихаттап келеміз. Тарихына үңілетін болсақ, домбыра ерте кезден бізден жаңағы қазақпен бірге жасап келе жатыр. Айтады ғой, домбыра домбыз, нағыз қазақ домбыра деп. Бұл жерде яғни біздің ұлттық сабақтастығымыз жатыр домбыра. Біз домбыраны құрметпен қарауымыз керек. Домбыра әр үйдің төрінде тұру керек қой. Әр үйдің төрінде тұру керек. Сол сен қазақ болғаннан кейін сенің өзіңнің төл дүниең екен, өзіңнің мәдениетіңнің хабар беретін дүние ретінде домбыраға мақтанышпен қарау керек. Мен ойлаймын, әр қазақ домбыра шертіп білу керек. Жаңағы домбыраға келеке ретінде қараған адамдарға кәдімгі заң жүзінде олар жазалау керек мені. Өйткені ол біздің ұлттық құндылығымыз. Ұлттық дүниемізді, ұлттық құндылығымызды сақтау үшін, оны келіп отқан кез келген адам сыйлау үшін біз біріншіден өзімізден бастауымыз керек. Ол неден бастаймыз? Себебі мынандай домбыра, басқа да өзіміздің жаңағы ұлттық киімдерімізді жаңағы көрінгеннің мазағына, көрінгеннің несіне қалдырмай, ұлттық құндылық ретінде бағалап, заң жүзінде жаңағы бекітіп күшейту керек, қорғау керек.